атауын да дұрыс білмей Хирша индексі деп, мысалы Хирш деген кім білесіздер ме? Кім ол, қашан енгізді? Мысалы, университетте сол Хирш индексіңіз қанша дейді, оны Хирштің өзін кім екенін білмесе, олар қалай талап етеді осы Хирш индексін? Ол жай ғана осы индексацияны енгізген Калифорния университетінің ғалымы, америкалық, 2005 жылы енгізген, және ол да Хирш индексі бізде бұл арнайы бір жекелеген салаға тәуелді, және жас ғалымдарға ол кішкене бір әділетсіз десе де болады, келісесіз ғой, оны өйткені жоғарғы индекске жету ол Хирш бойынша қиын. Сол үшін мысалы кейбір тар маманданған журналдар Q2, Q3 деңгейінде болуы мүмкін, бірақ олардың сапасы төмен дегенді білдірмейді. Соны ескерсе, және квартиль бұл журналды бағалайтын, біліңіздер, құрметті докторанттар, мақаланың сапасын емес, тек қана журналды бағалайтын бұл квартиль деген көрсеткіш сол.